Қызылорда облысы Қазалы ауданының диқандары шығынға ұшырап отыр. Су тапшылығына байланысты кейбір шаруашылықтардың күріш алқаптары күнге күйіп кетті. Ауа райының қолайсыздығы да шаруаға кері әсер етуде. Агроөркен шаруашылығы биыл 870 гектарға күріш екті. Ресейлік янтар сорты, бірақ егін бітік шықпады. 109 гектарымыз қауіпті дән байламауға жағдайлар болды. Оның ішінде 51 гектарымыз су болмағандықтан күйіп кетті. Өңірде су тапшылығы болатын мамандар алдын ала ескертті. Шардарадан Сырдарияға құйылатын судың мөлшері жылдағыдан 4 есе аз болды. Соның ең қиыншылығын көрген осы біздің диқаншы қауым, жасыратыны жоқ. Осы 68 гектар жердің 320 гектарына орақ түспейді. Яғни ол күйіп кеткен жер болып есептеліп, актілеп шығарылып отыр. Ол да өзінің кезегінде алынатын өнімге мол кері әсерін тигізеді. Егіс алқаптарындағы топырақтың құнарлылығы төмен, сортаңдығы басым болғандықтан тыңайтқыш та көп қажет. Еңбекші қауым маңдай тер еш кетпеу үшін күндіз түні тынымсыз еңбек етті. Күріш алқаптарын қолдан да суарды. Күріштің нағыз түптетіп, суды ауыстырып, сортаңдығы жерлеріміз бар. Солардың гербицидтерімізді себетін уақыттарымыз еді. 4 рет сусыз қалды осы күріштің осы. Бас алам деген уақытына дейін. Күннің салқындығына байланысты онсыз да кеше келген күріш енді міне кеше орылып жатыр. Еңбеккерлер жауын шашын түспей дәнді сырап қылмай жинап алу үшін. Қазір де күндіз түні тер төгуде. Диқандар қазан айының 15-іне дейін қамбаны қызылға толтырамыз деп отыр. Қызылордадан Ақерке Берікбекқызы, Нұрбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.